Содыр жетін соққыны момын да жеп жатыр. Сондықтан шабуыл жасаған бүлікшілер мен бейбіт шерушілерді екі бүлік қарастыру керек. Ақжол партиясы бас прокурор Ғизат Нұрдәулетов пен президент жанындағы адам құқы жөніндегі уәкіл Эльвира Әзімоваға осылай деп депутаттық сауал жолда. Қаңтардағы оқиғада 227 адам қаза тапты. Зардап шеккендер саны 4500-ден асты. Тағы соншама адам түрлі жарақат алған. Қазір қоғам қобалжулы. Алаң көңілді басу үшін азаптаулардың алдын алатын комиссия құрамын кеңейту керек. Өйткені кей өңірлерде 4-5 маман ғана бар. Олардың қатары әр қаладағы абақтыны аралауға аздық етеді. Сондай-ақ мемлекеттік төңкеріс жасаушыларды бүкіл ел білу үшін парламенттік тыңдау өткізу керек. Тергеуді заң жолымен әділ өткізу керек. Қамаудағыларды азаптауды тоқтатып, адвокаттарға жол ашылуы тиіс. Жаралыларды ауруханаларға жатқызуы қажет. Бесінші, адам құқы мен бостандықты сақталып, тергеудің әділде ашық өтуін тексеру үшін адам құқы жөніндегі уәкілдігі жанынан комиссиялар құрып, парламент пен жергілікті мәслихат депутаттарын, саяси партиялар мен қоғамдық ұйымдар өкілдерін қосу керек.